Көкшетаудағы көшелерді, аулаларды жарықтандыруға тұрғындардың көңілі толмайды. Көптеген бұрылыстар, жаяу жүргіншілердің жолдары, тіпті кейбір шағын аудандар түгел жарықтандырылмаған. Тұрғындар өз бастарының қамы үшін амалын табуға мәжбір. Дегенмен мәселеге жауаптылар назар аударса дейді. Панфилов, Темірбеков, Момышұлы, Остапенко, землячка, Кашаубаев, Шевченко, Ақансері көшесінің Пушкинен Алтынсаринға дейінгі аумағы Пушкин көшесі. Бұлардың көбінде жарық дұрыс емес. Көп қабатты үйлердің аулалары да назардан тыс қалған. Мені мамам қарсы алады, жалғыз жүру қиын. Жарық жоқ, ол аздай қаңғыбас иттер жүреді. Біз сайына 32-де тұрамыз. Ауламыз тас, қараңғы. Жарықты орнатқанда олқылықтар кеткен. Мына үйдің артында екі баған бар. Және ол жақ жарық. Ал біздің ауламызда бір ғана баған. Оның өзінде лампаларының бәрі жанбайды. Сәйкесінше қараңғы. Көршілермен жиналып подъездімізге фонарь орнаттық. Әйтпесе қараңғы уақытта жүру мүмкін емес. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мамандарының мәлімдеуінше облыс орталығы 75%-ке жарықтандырылған. Қала ішінде 7000-нан астам бағаналар орнатылып, оларға 13 мыңға жуық жарық шамы қойылған. Жалпы ұзындығы 182 шақырым. Алайда әр көшеде әлсіз жанып тұрған немесе мүлдем сөніп қалған фонарларды көруге болады. Сондықтан бұл мәселеге жауаптылар назар аударса дейді көкшетаулықтар. Выделено средства на установку 50 рамок. Елу бағана орнатуға тиісті қаражат бөлінді. Қайшығын аудандардың тұрғындарынан өтініш түседі. Сол жерлерге орнатамыз. Аулалардың ішінде жарықтандыру жоспарда бар. Байқауды Транстелеком компаниясы ұтып алған. Және бұл компания қосалқы мердігер ретінде Көкшетау энергоны таңдаған. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мамандарының айтуларынша, Маяковский көшесінің Ынтымақтан Чайкинаға дейінгі аумағында, Ынтымақ көшесінің Мичуриннен Икониковаға дейінгі аумағында, Көктерек, Ақансері көшелерінің бойында жұмыстар жүргізу жоспарланған. Иконников, Лермонтов, Бекенов, Ташенов және Сағдиев көшелері де назарсыз қалмайды. Жұмыстар мамыр айының ортасында басталуы тиіс. Фариза Асылбекова, Вероника Цветкова, Жүрсін Өмірзақ, Алишер Шакубаев, Дархан Дәулет, Көкше ақпарат.